الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وله واتبع هداه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله بقوم قدارس مس بقوم قتاخرب تفسير دي هو تكريم الله تعالى للشهداء. الله تعالى نن شهيد ترجي بريتن صندق نغمة ترى بريتن صوابه. علي عمران سورة سندي 169-171 аяттарында Алла Таала былай дейді. Астағизу билля, قال الله تعالى, Алла Таала былай дейді. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا. Сондай-ақ Алла Тааланың жолында қайтыс болған адамдарды өлген адамдардың қатарына қоспа. بَلْ أَحْيَاءٌ, бәлкім олар тірі дейді. عند ربهم يرزقون. الله تعالى نن قصرندا ولار صندق رزق الله تعالى نن بيرجينن عالب ولار رخت تنوداديد. فرحين بما آتاهم الله من فضله. صندق الله تعالى ولارغا بيرجين نرسيج ولار رازة عرة قوانف جاتتيد. ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم. Сондай-ақ олардың арттарынан келетін, олардың ізімен жүретін, олармен бірге болатын адамдар үшін олар қуанып жатады дейді. Неге? Өйткені олар Алла Тағала оларға сондай-ақ нығмет берді, сондай-ақ рахат берді, ләззат берді. Олар оны көрген кезде бірінші өздерін ғана емес, өздерін ойлап жаңады, өздері үшін қуанбайды. Бәлкім өздерінің бауырлары үшін қуанады. А олар да біз кеткен кезде, бұл дүниеден кеткен кезде, олар да сол біз жасап жатқан істейді дейді. Демек, олар да осындай рахатты алады деп, қуанады дейді. Әлла хауфун алейхим. Олар үшін ешқандай қорқыныш жоқ. Уа ля хум яхзанун. Олар ешбір мұңаймайды. يستبشرون بنعمة من الله. Енді Алла Таала берген сауапқа олар қатты қуанады дейді. وفضل дейді. Және де Алла Таала олар қуанған кезде оларға артып бере береді дейді. وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Және де Алла Таала ешбір момынның әжір сауабын жоғалтпайтынына да олар қатты қуанады деп Алла Таала сондай-ақ шахидтердің алатын сауабын осылайша әңгімелеп берген. Енді бұл аяттардың түсу себебі бар. Ахмад мұснадында келеді, хадисінде, иә. Абдулла ибн Аббас пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллямның сөзін былай жеткізеді. Ләмма усиба ихванукум яума ухуд жааляллаху арвахахум фи аджвафи туюрин хадр. Сондай-ақ Ухуд шайқасы кезінде сіздердің бауырларыңыздың бір бөлігі дейді қайтыс болып кетті, шахид болып кетті, иә, шахид болып кетті дейді. Сөйтіп Алла Тағала олардың жандарын алып сондай-ақ жасыл түсті құстардың көкірегіне салып қойды дейді. Тариду анхар аль-джанна. Сол құстар барып жәннаттың көлдерінен, жәннаттың өзендерінен барып және сейді сусындайды дейді. Уата күлі мен симариха. Сөйтіп сол құстар барып жаңында жәннәттің несін жейді? Жәннәттің жемістерін жейді. Уата уа илі қанадилін мен зәхіп физеллілі арш. Сөйтіп барып арштың көленкесінде барып сол көленкеге барып демалады, сол жерде паналайды. Сол енді жейтін нәрсесі жәннәттің жемісі. Шетін нәрсесі жәннәттің суы. Барып жаңында демалатын жері ол Алла Тағала қиямет күнінде 8 адамға беретін VIP орны. Сол жерге жаңында арштың көлеңкесі. Сол жерге барып демалады. Сөйтіп анау жаңында шәһиттердің рухтары қай жерде болып тұр? Құстың көкірек жағында. Құс жаңында көкірек жағында не істейді? Бірінші тамақты бүткіл ішкен жеген сол жерге жинайды. Яғни олардың рухтары бірінші құстың аузына бармайды, солардың аузына барады деген сөз.
Бірінші құс рахаттанбайды, бірінші солардың аруақтары рахаттанады деп тұр. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи уәссәлам дейді: "Фәләмма ваджаду тиба мәккәлихим ва машрабихим ва хусна мақилихим, қалу: "Я лайта ихуануна яъламуна ма санаа Аллаһу бина". Сөйтіп олар сондай бір рахат жемісті, рахат сусынды, керемет сондай нәрселерді сезген кезде олар не дейді? Әттеңай, біздің бауырларымыз да біз көрген нәрсені көргенде еді. Олар білгенде еді біз қандай жерге келгенімізді деп сондай жаңдай сөздерді айтады дейді. لئلا يزهدوا في الجهاد ولا ينكلوا عن الحرب. Егер де олар білгенде олар джихадты ешқашан тастамайтын еді, және де олар соғысуда ешбір қорқыныш та сезбейтін еді, еш тоқтамайтын еді деп айтады дейді. فقال الله عز وجل сол кезде Алла Таала не деді? Сол кезде Алла Таала: "Ана убаллигухум анкум". Мен осы сөздеріңізді оларға жеткізіп беремін деп Алла Таала айтты. Сөйтіп осы аяттарды сүрген екен. Енді бұл аяттардың қысқаша мағынасына үңілетін болсақ, бұл жерде келесідей үлкен бір мағыналар бар. Енді шахид деген нәрсе, шахид деген ол Алла Тааланың жолында, сондай-ақ Алла Тааланың дінін тарату үшін жанын құрбан еткен адам, жанын пида еткен адам. Бұл нәрсені кез келген мұсылман аңсау керек. Бұл нәрсені кез келген мұсылман момын адам сұрау керек Алла Тааладан. Омар радиаллаху анху, Алла Таала ол кісіге разы болсын, ол кісі: "Я Алла Таала, мен пайғамбарымыздың жанынан кетпей, сондай-ақ Мединадан шықпай-ақ шәһид болуды маған нәсіп ет" деп дұға тілейтін еді. Сахабалар, жанында сахабалар таң қалатын еді: "Қалай сен анау шәһид болу үшін барып соғысқа бару керек, жаңағындай парс елдеріне бару керек, сол жаққа жаңағындай несу керек, соғысу керек, мұсылмандардың әскерінің ішінде болу керек" деп. Сен қалай сұрасың? Мединада бұл жерде ешқандай джихад жоқ, бұл жерде ешқандай жаңағы не жоқ, соғыс жоқ, сен қалай сұрасың деп таң қалатын еді. Алайда Омар радиаллаху анхуның дұғасы сондай ықыласты болғанынан, дұғасы қабыл болғанынан не болды білесіздер, иә? Намазға, таң намазға шыққан кезде оны бір мәжуси келіп жаңағыдай не істейді, пырақтайды. Яғни Алла Тағаланың жолында пайғамбарымыздың жанынан кетпей ақ, Мединадан шықпай ақ не болған? Шәһид болған еді. Не пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи уәссәлам өзінің хадис шәрифінде не дейді? "Мән сәәлә шәһадәдә бисидқ, бәлләғәһу аллаһу мәнәзилә шәһада вә ин мәтә әлә фирашихи". Кімде кім Алла Тағаланың жолында қайтыс болуды Алладан сұрайтын болса, шындықпен, иә, ықыласпен, Алла Тағала оған сондай шәһидтердің дәрежесін береді, тіпті ол өзінің төсегінде қайтыс болса да дейді. Яғни біз осы шынайы ақыретке, Алла Тағалаға иман келтірген адам осы шәһидтік дәрежесін әрдайым Алла Тағаладан сұрау керек. Әбіреулер айтуы мүмкін, ол пайғамбарымыздың да заманында мұнафиқтер не деген? Ол өлім деген ол жақсы емес нәрсе, жақсы нәрсе емес. Қандай өлім болса да, Алла жолында болсын, басқа өлім болсын, ол жақсы нәрсе емес. Одан адам алшақтау керек. Ол жаңағыдай соғыста барып сондай бір ниетпен қайтыс болған адам, оның ақылы дұрыс емес, ол дұрыс есепте жүрген адам емес деп айтатын. Алайда Алла Тағала не деді? Жоқ, керісінше, Алла Тағаланың жолында қайтыс болу ол үлкен дәреже. Алла Тағала оны кез келген адамға нәсіп ете бермейді. Білесіздер, иә, Халид ибн Валид өмір бойы соғыс болып, өмір бойы жаңағыдай Алла жолында соғысып, төсегінде қайтыс болған. Саптың бірінші қатарында тұратын, бүткіл жаңағы соғыстың алдына жекпе-жекке өзі шығатын. Сөйте тұра, не, Алла Тағала оған шәһидтік дәрежесін
شهيدتكت نسبت بيد مني شهيدتك درجة سو نيجزني ولكن نرسي الله تعالى كيس كل جن عدم قوونه نسبت يبي ميدا سويتب نا إبراهيم هاتخام ديجن كسبار إبراهيم هاتخام ديجن كسا ولكن غالم عدم طبيعي بلستري وان كيلب بر عدم درسويت تونغ نماز ترال ميمجيت تونغ نماز وخيال ميمجيت تونغ نماز هو خبطة نماز ميس تهجد نماز تهجد نمازنا تر алмайм. Осы оқиым деген бірақ та жаңда не келген кезде айтур қалауым ауысып кетеді. Басқа нәрсені не істеп кетем, ұйқыны қалап кетем, сонда жаңда басқа бір жұмыс шығып қалады дейді. Сонда Ибрахим айтқан не дейді? Күндіз Алла Тағалаға күнә жасама, түнде Алла Тағала сені өзінің алдына келтіреді дейді. Яғни құлшылық жасау Алла Таала жақсы көретін құлшылықты жасау ол үлкен дәреже. Кез келген адамға нәсіп ете бермейді. Егер де сен сол дәрежеге жеткің келсе, сол нәрсені Алла Таала саған нәсіп етсін десең, онда сен Алла Таала тыйған, харам еткен нәрседен аулақ болу керексің. Сонда Алла Таала сені сол дәрежеге жеткізеді. Сөйтіп, мынау тәсір ғалымдарымыз айтып не дейді? Мынау Жихадты ешқашан тастамау керек дейді. Алла жолында соғысуда Алла Тағала үшін бұл дінді таратуды ешқашан тоқтатпау керек. Неге? Өйткені жихадты тоқтатқан адам ол ойлайды, осы дүниенің бір рахаттарына, бір ләззаттарына жетемін. Жихадты тоқтатсам, жихадты орындамасам бұл дүниенің рахаты маған болады деп ойлайды дейді. А бірақ та ол күмәнді нәрсе. Ол күмәнді нәрсе. Алла Тағала біреуге нәсіп етеді, біреуге нәсіп етпейді. Ал енді ахиреттің рахаты сол жихадтың ішінде дейді. Егер де жихадты тастамағанда ол не осы дүниенің рахатын да сол жихадтың ішінде сезеді дейді. Ахиреттің де рахатын сол жихадтың ішінде сезінеді дейді. Және де ахиреттің жихаты олған 100% Алла Тағала уәде еткен. Мынау Жабир ибн Абдулла деген сахаба болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Жабир ибн Абдуллаға былай дейді. Ей Жабир дейді. Мынау сенің әкең Абдулла ибн Амр. Иә, Абдулла ибн Амр деген кісі. Сенің әкең Ухуд шайқасында қайтыс болды. Ал енді сол кісі қайтыс болған кезде Алла Тағала оны не істеді? Тірілтті. Ол шахид қайтыс болған ғой. Алла Тағала оны тірілтті дейді. Тірілткен кезде «Ей, Абдулла, саған не керек?» деп сұрады. «Ей, Абдулла ибн Амр, саған не керек?» деп сұрады. Сол кезде Абдулла ибн Амр не деді? Абдулла ибн Амр «Ей, Алла Тағала, мен екінші рет сенің жолында жихад жасауға нәсіп ет, және де екінші рет тағы да не сенің жолында қайтыс болуға нәсіп ет деген екен. Яғни ол кісі ғалымдарымыз айтады, тіпті шәхиттер дейді, өздерінің қайтыс болғанын сезінбейді дейді. Қалай шәхид болып кеткен, қалай қайтыс болып кеткен сезбей қалады дейді. Неге? Өйткені Алла Тағала оларға уәде еткен бұл дүниенің және де ахиреттің рахатын беріп қойды. Мынау пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадис шарифінде былай дейді. Ухуд шайқасында білесіздер иә, мұсылмандар не болды? Жеңілді. Не үшін жеңілді? Өйткені пайғамбарымыздың бұйрығын орындамады. Негізінде бұл Ухуд шайқасында үлкен ғибрат бар. Үлкен ғибрат, үлкен дәріс, сабақ бар біз үшін. Ол қандай сабақ? Білеміз. Не үшін ұтылды? Не үшін жеңілді? Өйткені пайғамбарымыздың бұйрығын орындамады. Яғни бұл нәрседен келесі бір ғибрат аламыз. Мұсылмандар қашанда пайғамбарымыздың бұйрығынан ауытқитын болса, ұтылады, жеңіледі. Ешқашан пайғамбарымыздың бұйрығына қарсы бола тұра адам жеңген емес. Мұсылмандар жеңген емес. Ал бүгінгі күнде біз не үшін мысалға кейбір мұсылмандар жеңіліп жатады?
Ол біріншіден не ол? Пайғамбарымыздың бұйрығы орындамаған үшін. Орындалмаған үшін. Яғни, Ухуд шайқасынан біз не істейміз? Қандай ғибрат аламыз? Егер де жеңеміз десек, онда не істеу керек? Пайғамбарымыздың бұйрығына қарсы келмеу керекпіз. Пайғамбарымыздың бұйрығын толықтай орындау қажет. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не дейді? Ухуд шайқасында білеміз, біраз мұсылман адам, біраз мұсылмандар қайтыс болып, шахид болды. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тауға шыққан кезде, мүшриктер тоқтаған кезде, иә? Енді осы Ухуд шайқасына қатысты көптеген мағлұматтар бар. Солардың ішінде бір ғалымдарымыз айтады, мына Ухуд шайқасында мұсылмандар жеңілді деп айтуға болмайды. Неге? Өйткені олар Ухуд шайқасына Ухуд шайқасында Ухуд тауына көтерілді және де не анау мүшриктерге не деді? Келіңдер, өлем десеңдер, жақындай беріңдер. Шын мәнінде Алла Тағала біз үшін жәннат уәде етті, сіздерге тозақ уәде етті. Сөйтіп олар сахаба, яғни мұсылмандардан артынан тауға шықпады, тоқтады. Сол үшін мынау толық жеңілді, сол жаңағыдай шайқаста мұсылмандар жеңіліп қалды деген сөзді айтпаған абзал деп айтқан екен. Енді сол тауға көтерілгеннен кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям «Ей мұсылмандар!» қайтыс болған шәйіттерге айтып отыр. «Хәл ваджадтум ма ваада раббукум хаққа» «Сіздердің раббыларыңыз сіздерге уәде еткен нәрсені таптыңдар ма?» деп сұрайды. Сонда, ол Бухарида келген хадис. Сонда сахабалар не дейді? «Қайтыс болған адам ести ала ма, я Расулалла» дейді. «Қайтыс болған адам ести ала ма?» «Біздің сөзімізді ести ма?» деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям иннахум асмау минкум. Шын мәнінде олар сіздерге қарағанда әлде қайда жақсырақ естиді деген сөзді айтқан еді. Сол үшін мынау истиғоса мәселесі, иә, тавассул мәселесі. Ол ислам шариғатында жайыз, міндетті деп айтпаймыз, иә, бірақ та не рұқсат етілген нәрсе. Мына қайтыс болған адам шахид. Мысалы, дәрежесінде қайтыс болған адам одан жаңағыдай не истиғаса дұға сұрау, ол бізде рұқсат етілген. Сахих хадис еткен. Енді бізде әулиелер, шәхиттер, пайғамбарлар, олар не қайтыс болды деп осы аяттарға егер де негізделетін болсақ, иә, оларды өлі деп есептемеңдер деп Алла Тағала. Олар біз үшін не тірі болып есептеледі. Енді бұл мәселе, кәдімгі ақиданың мәселесі, иә, және де фиқтың мәселесі болып есептеледі. Бола ма олардан сұрау, болмай ма, қандай дұға жасаймыз, қандай нәрсе олардан жаңағыдай оларға айтамыз, қандай нәрсе айтпаймыз, сол мәселенің бәрін сол фиқ және де ақида ілімінде қарастырылады. Сол жерде жаңағыдай оқып алсаңыздар болады иншалла. Енді мынау осы аяттарға қарайтын болсақ, Алла Тағала бізге хабар береді. Шәһид болған адамдар Алла Тағаланың дінін қорғау үшін, өзінің отанын қорғау үшін, сондай ақ Алла Тағала жолында соғысқан, Алла Тағала жолында жанын пида еткен, құрбан еткен адамдар, олар Алла Тағаланың сондай ақ не керемет жомарттыққа бөлейтін сондай жерінде. Және де біз жоғарыда айтқан аятта баяндағандай, иә, олар Алла Тағала олардың жандарын сондай ақ жасыл құстың көкірегіне салып қояды дейді. Жасыл құс ол қандай құс? Сондай ақ жәннаттың сусында жәннаттың жемісін жейтін құстар. Және де сондай ақ Алла Тағаланың аршының көлеңкесінде рахаттанып ұшып жүретін құстар. Енді ғалымдарымыз не дейді? Осы аяттарға негізделіп, кейбір ғалымдарымыз дейді, тафсир ғалымдарымыз, жәннатқа ең бірінші кіретін олар кімдер? Шәһиттер деп айтатын дейді. Шәһиттер олар қандай? Ең бірінші жәннатқа кіретін адамдар.
بірақ та Құран кәрімде мынанда аят бар. Сонда ама юта иллаха ва расула фаулайка маа аллазина анама аллаху алейхим. Сонда Алла Таалаға және де оның елшісіне бойсынған адам ол Алла Таала нығметіне бөлеген пенделерімен бірге. Мина аллазина анама аллаху мина ан-набийина пайғамбарлардан ва сиддиқина шыншылдардан ва шухадай ва салихин дейді. Одан кейін шахидтер, одан кейін кімдер? Салихалы адамдар. Сөйтіп бірінші дәрежеде кімдер? Пайғамбарлар. Екінші дәрежеде кімдер? Шыншыл адамдар. Үшінші дәрежеде кімдер? Шахидтер. Төртінші дәреже? Салихалы адамдар. Демек, шахидтерден кім артық болып тұр? Пайғамбарлар мен шыншылдар артық болып тұр. Сондықтан да бұл аяттарды жәннатқа ең бірінші кіретін ол шахидтер емес, бірінші жәннатқа кіретін ол пайғамбарлар деп айтылады. Ал енді бұл аяттарды біз қалай түсінеміз? Мынау шахид болған адамдар жәннатқа кірген кезде, Алла Тағала оларға жәннатқа кіргізген кезде, олар жанындағы бауырларынан сұрайды: «Е, анау бізбен бірге сапта тұрған еді ғой. Сапта бізбен бірге соғысқан еді ғой. Ол қайда?» Демек ол әлі қайтыс болмады деп не істейді? Олар үшін қуанады дейді. Қазір оларға келеді, оларды қабылдап алуға дайындалайын деп. Оларға жаңағыдай не сүйінші хабар айтуға не істеп тұрайық, дайын болып тұрайық деп сондай күтіп отырады дейді. Сөйтіп Алла Тағала осы аяттарда не деп тұр? Осы аяттарда Алла Тағала олардың қуанышын былай айтып тұр. Бірінші дейді, олар шәһид болған адамдар, бірінші олар өздерінің бауырлары үшін қуанады дейді. Екіншіден олар өздері үшін қуанады дейді. Бірінші орында кім үшін қуану бар? Яғни бауырлары үшін. Бұл дүниеде шәһид адам қандай болады өзі? Шәһид адам ол бірінші сапта тұратын адам. Мен бірінші болайын. Мен жаудың соққысы бірінші маған тисін деп не істейді? Сондай үмітте, сондай мақсатта тұрады дейді. Мен қорғап қалайын бауырымды деп. Ақыретте де олар сол жаңдай әдетінен, сол ниетінен қайтпайды дейді. Сол жағдайда тұра береді дейді. Мысалға, олар дейді, бұл дүниеде қоғамды қорғау үшін Алла Тағаланың діні адамдардың арасына тарасын деп, адамдар үшін өздерін жанын пида етті, ақыретте де олар не сол деңгейде әлі қала береді дейді. Бірінші олар не істейді? Басқалар үшін қуанады дейді. Одан кейін не істейді? Өздері үшін қуанады дейді. Ал енді бір ғалымдарымыз, тәфсир ғалымдарымыз осыны нені аятты қарап не дейді? Олар бірінші жәннатқа кіреді дейді. Бауырларының ішінде, шәһидтердің ішінде бірінші жәннатқа кіреді. Сөйтіп олардан кейін келетін адамдардың, шәһидтердің дәрежесін, сыйлықтарын, сауабын көреді дейді. Солар үшін қуанады дейді. Және деп Алла Тағаладан өздері үшін де сондай нәрсені қалап тұрады, бірақ та Алла Тағала одан да артық нәрсе оларға беріп қояды дейді. Яғни бүгінгі күнде шәһид болған адам ертеңгі күннің шәһидінен әлі қайда абзал. Пайғамбарымыздың кезінде бірінші шәһид болған адам екінші шәһид болған адамнан абзал. Алла Тағала оларға не істейді? Сондай бір нелерді береді. Алла Тағала оларға сондай артықшылықтарды береді. Яғни бірінші шәһид болып жәннатқа кірген адам бүткіл шәһидтердің дәрежесін көріп, олардың сауаптарын көріп, кейіннен өзінің жаңағы несіне, қасырына, өзінің жәннаттағы үйіне кіреді. Және де Алла Тағала оған одан да жаңағы керемет, өзі күтпеген, ойламаған сауапты дайындап тұрады дейді сол жерде. Яғни бұл аят бізге не нәрсе көрсетіп тұр? Алла Тағала жолында, Алла Тағаланың дінін таратуда бірінші болып тырысуға, бірінші болуға тырысып жаңағыдай әрекет жасау керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, біздің хадис шарихінде, мұсылманның басқа мұсылманның алдында
хақлар бар. Э? Міндеттері бар деген. Егер де сәлем берсе, сәлем беру дейді. Дұрыс па? Егер де түшкірсе, оған не істеу? Алхамдулла деп айтатын болса, ирхамукалла деген сөзді айту. Екінші нәрсе ол. Үшінші нәрсе ол не? Ауырып қалса, зиярат ету. Егер де қайтыс болып кетсе, барып жаназасына қатысу. Егер де бір төрт нәрсе. Бесінші нәрсе ол не? Жоқ, ол жерде басқа хадис ол. Бесінші нәрсе ол не? Егер де оған бір қайғы келсе, барып жаңағыдай көңіл айту. Алтыншы нәрсе ол не? Егер де қуанса, онымен барып бірге оны құттықтап, бірге қуану. Міне осы хадисте келгендей, шәһиттер дейді, не істейді? Бірінші біздер үшін қуанады дейді. Арттарынан жаңағыдай олар да келеді, оларға да Алла Тағала осындай сый-сияпат дайындап тұр деп қуанады дейді. Және де осы аяттарда Алла Тағала не дейді? Ла хауфун алейхим дейді. Алла хауфун алейхим. Не деп қуанады дейді? Шәһиттер не деп қуанады? Олардың бауырлары арттан жаңа келетін, олардың жолын ұстанған шәһид болатын адамдар, оларға алла хауфун алейхим, оларда ешбір қорқыныш жоқ дейді. Ешбір қорқыныш жоқ. Не үшін қорқыныш жоқ дейді? Ла хауфун алейхим деген мәселе ол жерде қияметтің қорқынышы олар үшін жоқ дейді. Олар қиямет болып жатқан кезде, сүрленіп жатқан кезде, адамдар есеп қисапқа тартылған кезде олар еш қорықпайды дейді. Алла Тағала Құран кәрімде не дейді? Сондай-ақ сүрленген кезде сайқа мән фил самауати ва мән фил арди илля мән шаа Алла дейді. Қиямет күнінде сүрленген кезде жер бетіндегі барлық жаратылыс және де аспандағы барлық жаратылыс не істейді? Сілкінеді дейді. Қорқыныштан сілкінеді дейді. Қорқыныштан сілкініп тұрған адамды көрдіңіздер ма? Қорқыныштан сілкініп тұрған адамды сіздер көрмейсіздер. Көп болса не істеп тұрады? Дзесі дірілдеп, аяғы дірілдеп тұрады. Қорқыныштан. А түгел денесі сілкініп тұрған адамды қорқыныштан бұл дүниеде көру әлі ешкімге нәсіп етпеген. Енді сол күні сондай болады дейді. Жер бетіндегі және аспандағы барлық нәрсе, барлық жаратылыс сілкінеді дейді қорқыныштан. Тек қана Алла Тағала қалаған пенделері ғана сілкінбейді дейді. Қалаған пенделері ғана қорықпай тұрады дейді. Ол жерде кім болып тұр ол жерде? Алла Тағала қалаған осы шәһиттер ішінде бар. Шәһиттер еш оларға қорқыныш жоқ. Оларда есеп қисап жанмен өтіп кетеді. Ешбір оларға жаңағы не істейді? Оларды қорқытпайды да, олар жаңағы ешбір мұңайтпайды. Валяхум яхзанун, олар не мұңаймайды дейді. Көңілдері түспейді дейді. Неге? Өйткені олар бұл дүниеде джихад жасайды. Джихад жасаған кезде бұл дүниенің ләззаттарын олар не істеп тұр? Тастап тұр. Бұл джихадта білесіздер, тамақта жоқ болып жаңағыдай не істейді? Біраз жерді жаңада аяқпен басып жаңада немен көлікпен басып өтеді жаңада ол жерде тамақ та жоқ, жанұясы да жоқ. Бала шағасын бәрін құрбан етіп жатыр. Не істеу үшін? Алла Тағаланың дінін тарату үшін. Бұл дүниенің ләззатын тастап тұр, бірақ та Алла Тағала оларға ахиретте берген дәрежелері үшін олар ахиретке қияметте, ахиретте жәннатқа жеткен кезде олар не істейді? Бұл дүниенің ләззатын тастаған үшін ешбір мұңаймайды дейді. Олар үшін мұңаю жоқ деген бұл жерде аяттағы сөз сол мақсатты меңзеп тұр. Сол мағынаны меңзеп тұр. Яғни олар бұл дүниенің ләззатын тастаған үшін ешбір өкінбейді дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәләмнің келесі хадисі бар. Қиямет күнінде дейді, бір адамды алып келеді. Юта би асади ахлил ард дейді. Қиямет күнінде ең дүниеде
ең бақытты бүткіл дүниенің ләззатын көрген адам, өмір бойы еш қиналмаған адам, сондай адамды алып келет дейді. Сол адамды алып келген кезде он несейді, бір рет тозақтың отына мал жүрет дейді. Кейінен шығарып, сен рахатты көрдің ба? Өміріңде ләззат көрдің ба деген кезде, мен валлахи дейді, Алла Тағаламен ант етейін, өмірімде бір сәт болса да, бір қағыс сәт болса да, ләззат көрмедім деген сөзді айтады дейді. Және де, йота би ашқа ардил ахли арт дейді. Ең бақытсыз. Сондай өмір бойы қиыншылықта жүрген. Өмірінде бір рахат, бір ләззатты көрмеген адамды алып келеді дейді. Файуғмасу фил жанна дейді. Оны жаңада несейді, оны алады да жәннәттің рахатына бір батырады дейді. Батырып шығарған кезде, сен өміріңде бір қиыншылық көрдің ба? Қиналдың ба? Бір қайғыратын, өкінетін бар ма деген кезде, валлахи дейді, Алла Тағаламен ант етейін, өмірімде еш қиыншылық көрмедім деп айтады дейді. Не осылайша, қиямет күнінде, нау шахид болған адамдар, бұл дүниеде бір қиыншылық көрген үшін, оларды бір жау басып жаңады қорқытып, олар жаншап шауып, оның жаңады бір ағзасын кесіп, оны жаңады өлтіріп, оны қиналған үшін, олар еш өкінбейді дейді. Нау, Джабир ибн Абдулла айтқандай, Абдулла ибн Амр айтқандай, Джабирдің әкесі, «Я Алла Тағала, мен екінші рет өлтіріп, екінші рет тірілтіп, екінші рет сенің жолында шахид болуды нәсіп ет» деген дұға Алла Тағаладан сұрайды дейді. Және де сол секілді, тағы да екі мәселе бар осы аяттарға қатысты. Біріншісі ол не? Кейбір шахидтерге қатысты, Алла Тағала оларға, оларды бізге белгі ретінде, осы аяттарды дәлел жаңағыдай несі қуаттау ретінде не істейді? Бұл дүниеде Алла Тағала олардың денелерін шірітпейді. Негізінде Ахли Сунна уәл Джамааның ұстанымы бойынша барлық шахидтер олар кім? Қандай? Тірі. Олар өлі емес. Бірақ та бұл жерде не бар? Мәселе бар. Денесімен тірі ме, әлде рухымен тірі ме? Бұл жерде тірі деген сөз анау мунафиқтердің олар өлді болды кетті олар болды жаңағы қарамандар оларға деген сөздеріне қарсы Алла Тағала жоқ олар тірі кез ешбір адам өлмейді олар ол кез келген адам жаңағы жамандығы үшін жазасын алады жақсылығы үшін сауабын алады деген мақсатта деп айтқандар бар әбіреулер жаңағы не деген олар жаңағы денесімен тірі деген оған дәлел мынау Муавия радиаллаху анху заманында Муавия радиаллаху анхуның заманында мынандай бір не болды уақиға болды Муавия радиаллаху анху шахидтердің қабірінің үстінен шахидтер жатқан жерден бір жаңағыдай канал қазып су тартпақшы болған сөйтіп сол жердегі адамдарға не деді ей адамдар мына жерде кімнің шахиді жатыр кімнің туысқаны жатыр оны алып алыңдар басқа жерге көшіріңдер деген да білесіздер иә ислам шариғатында моланы көшіру болады жаңағыдай мазарды бір қабір басын көшіруге болады бірақ та не болу керек ол оған жаңағыдай белгілі бір зәрул жағдай болу керек мысалы сол жерді су басуы мүмкін анау сүйектері шығып қалса сондай жаңағыдай сондай жағдайда көшіруге болады немесе мысалға мынау осы Муавияның заманындағыдай не адамдар тірі адамдар суға мұқтаж өлі адамдар жатыр екен деп жаңағыдай су тартпай қоймайсың ғой сондай зәрул жағдайда болады сөйтіп Муавия радиаллаху анху айтады мына жерден жаңағыдай не істеңдер өздеріңіздің шахидтеріңізді алып кетіңдер дейді сөйтіп Джабир ибн Абдулла не дейді сол кезде адамдар жаңағы қаза бастады
кейбіреулердің, кейбір адамдардың күректері, қазатынау, сол кезде кекпенмен қазама, жаңағыдай, күрекпен қазама, сол қазатын нәрсесі біреудің бір шәһиттің саусағына тиіп кетті дейді. Сол шәһиттің саусағын опырып түскен кезде, сол саусақтан қан ақты дейді. Әйтпесе Муавия қанша? 50 жыл өтіп кетті. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям заманынан. Сонда да жаңағыдай ана шәһиттер әлі де жаңағыдай не істеп тұр? Денесіне бір нәрсе тиіп кетсе қансырайды тұр. Және де тағы да бір мәселе осы аяттардан шығатын үкім. Ол Алла Тағала осы аяттарда не деп тұр? Инналлаха ля юдиу ажрал муъминин. Шын мәнінде Алла Тағала момындардың әжірін, әжір сауабын еш жоғалтпайды дейді. Ғалымдар бұл аятқа қарап не деді? Сондай ақ намаздарын оқымайтын пасық мұсылмандардың бір жақсы істері бар ғой. Жақсы ізгі амалдар бар. Біреуге садақа берген шығар, біреуге көмектескен шығар, біреудің жаңағыдай қажетін өтеп берген шығар. Енді олар жаңа не істейді? Намаз оқымаған үшін, Алла Тағаланың бұйрығын орындамаған үшін не істейді? Алла Тағала оларды тозаққа түсіру мүмкін дейді. Алайда олардың иманы оларды тозақтан шығарады дейді. А шығарғаннан кейін жәннатқа кіреді дейді олар. А жәннатқа кірген кезде не бар болып тұр оларда? Дүниеде жасаған ізгі амалдар қалып тұр. Сол ізгі амалдарды олар не істейді? Алла Тағала ол ізгі амалды жоғалтпайды. Алла Тағала сол ізгі амалдардың сауабын оларға қайтарып беріп, сол амалдармен олардың жәннаттағы дәрежесін не істейді? Белгілеп береді дейді. Алла Тағала осы аяттарға амал етуді және де Алла Тағала жолында күшігерімізді жұмсап, сондай ақ Алла Тағала жолында осы Алла Тағаланың дінін жаюда баршамызға шәһид болуды, шәһид дәрежесіне жетуді Алла Тағала нәсіп етсін. Және де Алла Тағала жазған, Алла Тағала сондай бізге түсірген Құран Кәрімге амал етіп, сол амалда ықыласты болуымызды нәсіп етсін. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلق نبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك.